Утилялымға қарсы петиция қабылданбады. Алғашқы тіркеуге қатысты ұсыныста қолдау тапқан жоқ. Өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев 50 мың қол жиналған петицияға қатысты осындай мәлімдеме жасады. Құзырлы министрлік және басқа да мемлекеттік органдар мен қоғам белсенділері арнайы жұмыс тобын құрып, Утилялымымен алғашқы тіркеуге қатысты петицияны жан-жақты талқылады. Қарау барысында барлық заңнамалық талаптар сақталды. Ашық қоғамдық талқылаудың қорытындысы бойынша петиция талаптарынан бас тарту туралы шешім қабылданды. Құрметті қауым, Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі басқа да мемлекет органдар мен қоғам белсенділері арнайы жұмыс тобын құрып, Утилялымымен алғашқы тіркеуге қатысты петицияны қарастырды. Петиция қарау барысында барлық заңнамалық талаптар сақталды. Ашық қоғамдық талқылау нәтижесінде петиция талаптарын қанағаттандырудан бас тарту туралы шешім қабылданды.